Батыс Қазақстан облысында тасқыннан зардап шеккен тұрғындардың мүлік шығынын өтеу үшін облыстық бюджеттен қосымша 5 миллиард теңге бөлінеді. Тиісті қаражат резервке кіріс түсімдерінің есебінен аударылады. Сондай-ақ осы қаражаттың бір бөлігі баспанасынан залал шеккен тұрғындарға өтемақы төлеуге жұмсалады. Ал су басқан ауылдардағы әлеуметтік нысандардың құрылысы мен күрделі жөнделуіне де қаражат резервтен бөлінбек. Қазір өңірде тасқыннан зардап шеккен тұрғындарға арналған нақты 402 үйдің құрылысы жүріп жатыр. Аймақта барлығы 9224 отбасыға 3,4 миллиард теңге бір реттік әлеуметтік көмек берілді. Қазіргі таңда 6 миллиард теңге қаражат, қосымша 5 миллиард теңгеге мақұлданды. Күні бүгінге 3,8 миллиард теңге облыстық резервтен жұмсалған болатын. Басым бөлігі 100 айлық есептік көрсеткіш бір реттік әлеуметтік төлем жүргізілген болатын. Орал қаласында және зардап шеккен аудандарда тұрғындарға төленді.